Қадырғали Қосымұлы Жалайыри 1555-1607 жылдар аралығында өмір сүрген ғұлама ғалым, белгілі би, Жалайыр тайпасынан шыққан. Қадырғали Жалайыр хан ордасында жас бекзадалардың ақылгөйі, тәрбиешісі, ханның кеңесшісі болған. Қадырғали Жалайыри ана тілімен қатар араб, парсы тілдерін жете игеріп, шығыстың классик әдебиеті мен мәдениетін, ғылымын терең меңгерген. Қадырғали Жалайыри 1598 жылға дейін Мәскеуде патша сарайында тұрған. 1600 жылы орыс патшасы Борис Годунов Ораз Мұхамедті Қасымов хандығының ханы етіп тағайындағанда Қадырғали Жалайыри оның 4 уәзірінің бірі болады. Осы кезде Қадырғали Жалайыри тікелей ғылыммен шұғылдана бастайды. Ол 1600 жылы өзінің Жамихат Тауарих шежірелер жинағы атты шежіре кітабын жазуға кірісіп, оны 1600 жылы аяқтаған. Шежіренің көлемі 157 бет, Қытай қағазына аса ұқыптылықпен қараған. Қадырғали Жалайыри осы шығармасын шығыс ғұламаларының дәстүрі бойынша орыс патшасы Борис Годуновқа арнаған. Ол Рашид ад-Диннің парсы тіліндегі Жамихат Тауарих шежіре кітабына сүйене отырып, Шыңғыс хан әулеті және оның өзі жайында аса мол деректер келтіреді. Қазақ хандарының өмір баяндарына тоқталады. Онда қазақ жері, оның қалалары, 13-16 ғасыр аралығында қазақ хандарының оқиғалары, қазақ хандарының ішкі сыртқы жағдайлары, әлеуметтік топтар мен қазақ жерін мекендеген ежелгі рулар бірлестігі жайында да деректер бар. Жамихат Тауарихтың екі нұсқасы белгілі. Оның бірін Березин 1825 жылы Қазан университетінің қызметкері Ибрагим Халифинен алып, 1854 жылы Қазанда бастырған. Бұл басылыммен Шоқан Уәлиханов, көптеген татар, қазақ ғалымдары таныс болған. Шоқан Уәлиханов бұл кітаптың аңыздан гөрі ақиқаты молырақ екендігін атап өткен. Тарихнамада оның есімі Әбілғазы, Бабыр, Бенай сияқты ғұлама тарихшылармен қатар аталады. Шежіре қазақ тілінде алғаш 1989 жылы, содан кейін 1991-1997 жылдар аралығында жарық көрді. Көлемі шағын, бірақ тың тараулары бар жеке тарихи жазба. Ол Қазақстан, Орта Азия, Алтай, Моңғолия елдерінің тарихын зерттеуде тарихи дерек көздерінің бірі ретінде қолданылып келеді.